Ел идеологиясын нақтылап, рухани жаңғыру бағдарламасы қабылданғалы бері 3 жыл болды. Бұл бағыттағы жүйелі жұмысты өңірлік жобалық кеңсесі ұйымдастырып отыр. 6 бағыт бойынша арнайы 18 жобаны жүзеге асыру көзделген. Алайда елдегі эпидахуалға орай кейбір жобалар кейінге қалған. Осы рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру аясында ел жастар атты эксперименталдық жастар театры құрылған болатын. Лешала осы театрдың жастардың көмегіменен аудио кітап жобасы арқылы Ақмола облысының 9 ақын жазушыларының кітаптарының аудио кітап нұсқасы жасалған болатын. Осы аудио кітапты біз ана әдебиет порталының иелеріменен басшыларымен келісіп отырып сол порталға салып қойдық. Енді жаңасы арқылы кез келген уақытта сол әдебиет порталынан осы кітаптарды тыңдауға болады. Жиын барысында өңірдің зиялы қауым өкілдері өзекті мәселелерді ортаға салып, оны шешу жолдарын да ұсынды. Мәселен, ғалым Абілжан Құсайынов экологиялық білім беруді балабақшадан бастап, ауыл шаруашылығы саласында еңбек етіп жүрген шаруаларға дейін үйрету керектігін айтады. Қазақ ұлты табиғатқа өте сондай әпештеп қараған Қазақстанда жайылым жердің көлемі жер жүзінде екінші орын алады. Австралиядан 182 миллион гектар жайылым жер бар. Соның 100 миллион гектар жай жатыр. 25 миллион жайылым жер әбден тәқыланып қалған. Алата бабаларымыз қалай сол ғасырлар бойы сол жайылым жерді нетіп, бірақ деградация ұшыратқан жоқ. Жазғы тұрып бір жерде бақты, паз беше борат дейді. Көктеу дегені болды, жайлау дегені болды, күздеу дегені, ұстау дегені болды. Сондықтан ал енді біз қазір соны білмейміз. Сапалы ұлт қалыптастырудың негізі білімді әрі интеллектуал жастарды тәрбиелеуде, дейді философия ғылымдарының докторы Ерболат Баятұлы. Ол үшін білім беру жүйесін реформалауды ұсынады. Қазір мынау жаңа оқу бағдарламасы деген енгізіліп жатыр. Оқулықтар, мысалы, мен осы міне кеше бүгіндері бір қолыма тиді. Мысалы, мен 10-шы сыныптың қазақ әдебиет жаңа форматтағы оқулық. Ол кітаптың мазмұны ұнады. Тұжырымды нақты ғылыми негізделінген. Ал енді маған көңілме келіп ұнамаған нәрсе, мысалы, бұрынғы оқулықтарда 19-шы ғасырдағы қазақ әдебиеті Махамбеттен, дулаттардан басталынатын. Енді мынау оқулықта тікелей Абайдан басталған. Парақтап шығып едім, сол оқулықтың 47 беті Абайға арналған екен. Әрине, мен оны Абайға арналғанды мен көпсініп отырғам жоқ. Дұрыс, Абайды әр қазақтың санасына сіңіре беруіміз керек. Олжас Сүлейменовтің бір жақсы бір сөзі бар. Тауларды асқақтатайық деп, біз даланы алмысынбай қалмайық деген. Ұйымның тағы бір жүзеге асырған жобасы қаламгер қазынасы деп аталады. Ақмола облысының Төлтума қаламгерлерінің 20-дан астам еңбегі осы жоба арқылы электронды форматта жарық көрген. Айсәуле Сезбек, Азамат Бекмағанбетов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.